Өміріңді өзгертетін тәуекел. Ол расында қандай және көптеген адамдар қандай қателік жібереді. Осы жайында бүгін бисмиллах деп бастаймыз. Тәуекел. Ол сөздің мағынасы қандай? Тәуекел дегеніміз сеніп тапсыру деген мағынаны білдіреді. Неге осы тәуекел жайында өмірде өте көптеген мақалдар да бар, нақыл сөздер де бар, және оның маңыздылығы қандай? Үстіртін көбіне адамдар үстіртін қабылдайды. Тәуекел дегеннің мағынасын толыққанды түсінбейді. Және осы тұста Аллаға деген жасырын претензия басталады. Неге өмірім бұндай, неге ісім жүрмейді, неге менің қолымнан келіп жатқан жоқ деген сияқты агрессия басталады. Реніш басталады. Ары қарай тәуекел деген нәрсені өмірінде қолданбай кетеді. Расында оның ақиқаты қандай? Тәуекел дегеніміз не? Білесіздер ме, қыздар, жігіттер, біз адамдар өзіміз сондаймыз. Оның қатарында мен де болдым, және өзімнің өмірімде болғаннан кейін мен сіздерге толыққанды айта аламын да. Жалпы біз тілмен ғана тәуекел етеміз. Яғни Аллаға ісімді тапсырдым. Алланың қалауы болады. Алла қаласа болады деген сөздерді біз өте жақсы айтамыз, өте көп айтамыз, дегенмен де оны өмірде шынайы тұрғыда оны қолданбай жатамыз. Неге? Өйткені біз барлығын мен басқарып тұрмын деген сияқты ойда боламыз. Өте көп адамдар бір істі жасап жатқан кезде, өмір жалпы сүріп жатқаны, жалпы алған кезде бәрін жасап жатқан мен, бәрін контрольда ұстап жатқан мен, менің қадағалауымда, менің бақылауымда болмаса, бәрі қирайды, бәрі жойылады деген сияқты пікірде боламыз. Ол рас. Егер сен бір нәрсені контрольда ұстамайтын болсаң, мына әлем қирап кететіндей, аспан жерге түсетіндей жүретіндей адамдар бар. Ол өтірік иллюзия, ол өтірік өзімізге өтірік жауапкершілік алу, және мен үнемі айтатындай, Құдайдың рөліне кіру. Аллах бізді кешірсін баршамызды. Бірақ біз оны білмегеннен, білімсіздіктен осылай жасап жатамыз да. Бірақ ол жауапкершіліктен қашу деген мағына емес ол деген. Жоқ, ол мүлде бөлек нәрсе. Ол дегеніміз Аллаға деген сенімнің жоқтығы. Неге сенім жоқ, білесіздер ме? Бәрін мен жасап жатырмын. Мен деген іштегі осы бір эго болған кезде, іште осы бір мен деген ұғым қатты қалыптасып кеткен кезде, Алла тағала өкінішке орай біздерге сынақ жібереді. Сен емес жасап жатқан, сенің Раббың кім? Бұл еш нәрседе сенің қолыңда еместігін дәлелдейтін өмірде ситуациялар болады. Оны мен айтпайық, өздеріңіз жақсы түсініп тұрған шығарсыздар. Алла тағала адамға өте көп белгілер береді расында. Бірінші, белгілердің дәрежелері болады. Құлым осы бір нәрсені түсінсінші деген ниетте сіздің өміріңізге өте көп белгілер түседі жалпы. Егер сіз оны оңайлықпен бірінші деңгейде қабылдамайтын болсаңыз, онда ары қарай белгілі бір сынақпен қабылдауға тура келетіндей жағдайлар болады. Неге адам баласына басына белгілі бір сынақтар келеді? Себебі Аллах тағала бізге сабақ бергісі келеді, біздің өскенімізді қалайды, біздің мықты болғанымызды қалайды. Бұрынғыға қарағанда біздің рухани өскенімізді қалайды. Ең бастысы Аллахқа жақындағанымызды қалайды. Құл құтырып кеткен кезде, Аллахын ұмытқан кезде, оның өмірінде өте көп қиындықтар болады, ол рас. Аллахтың жолындағы адамдарда қиындық болмайды деген әңгіме емес бұл. Мен жалпы Аллаға бет бұру мәселесін айтып жатырмын. Сондықтан осындай бір белгілерді көру керек та. Мен емес бәрін жасап жатқан, менің бақылауымда емес, Аллах барлығын Аллахтың қолында деген нәрсе жүрекпен жасалуы керек. Бұл жерде енді тәуекелге бұның не қатысы бар деп жатсыздар. Тәуекел ол сенім. Раббыңа сенім. Барлық осы өмірге келіп жатқаның, ауа жұтып жатқаның, өмір сүріп жатқаның, күнделікті сенің күнін көріп жатқаның, ұлы сөзде ұят жоқ, бірақ дәретке шауып жатқаның өзі. Сен мына өмірді көзіңді ашып, көзің көріп жатқан барлық миллион детальдар, барлығы тек қана оның қалауымен. Мен жасап жатырмын, мен тамақ жеп жатырмын. Сіз мысалы тамақ жейсіз, ас қорыту кімнің қолында? Сіздің қолыңызда емес ол. Астың қорытылып жатқаны, денеңізге витаминдердің сіңіп жатқаны барлығы тек қана Раббыңыздың бақылауында болып жатқандығынан. Ал біз оны қалайша одан кейін қандай да бір жетістік болған кезде, өміріңде сәттілік болған кезде бәрін мен жасадым деп айтамыз. Көп адам осы тұрғыда былай ойлауы мүмкін. Мен жұмыс жасап жатырмын, мен еңбек етіп жатырмын. Ары қарай өзі солай болып жатыр. Мен жұмыс жасап жатқандығымнан мен табыс тауып жатырмын деп ойлауы мүмкін.
бірақ ол олай емес. Мен қазір сіздің эгоңызды бұзамын, эгоңызға ауыр сөздер айтамын, бірақ ештеңе де сіздің қолыңызда емес. Бұл жерде қазір айтылатын әңгімені толықтай жақсылап түсініп алу керек. Балансты ұстау керек. Яғни Аллах тағала үшін мүмкін емес нәрсе жоқ. Бірақ та ол қалауы мүмкін сенің жұмысыңның жүруін. Ол саған соны беруі мүмкін, немесе бермеуі мүмкін. Сен 1000 жерден 24-те 7 сен еңбек етіп жатуы мүмкін, бірақ Аллах бермейін десе, сен жұмысың берекесі болмауы мүмкін. Дәл солай бір адамдар кішкене ғана еңбек етуі мүмкін, бірақ өте көп табыс табуы мүмкін. Неге? Өйткені Аллах оған беріп жатыр. Дәл сол үшін барлық себеп салдарды, барлық жұмыстың барлығын өзіңе ғана тіреп, мен деген нәрсені бізге не істеу керек болады, жою керек болады. Себебі кез келген дүние ол Аллахтың қолында. Аллах беріп жатыр, сол үшін сен алып жатырсың. Аллах саған махаббатпен барлығын көрсетіп жатыр, сол үшін сен бақытты болып жүрсің. Барлығы тек қана оның қолында. Сен ешқашанда бір нәрсені мықты болғаның үшін ғана алмайсың. Бай адамдардың барлығы олар мықты болғаны үшін ғана емес, Аллах оларға жай ғана берді. Ол атеист болуы мүмкін, ол мұсылман емес болуы мүмкін, ол буддист болуы мүмкін, ол кез келген адам болуы мүмкін, ол Алласын да ешқашан өмірінде еске алмаған адам болуы мүмкін. Сондықтан қандай да бір сыртқы жетістік, успехтың барлығы ол адамның мықтылығынан, күштілігінен емес, Аллах ол адамға просто берді, и все. Енді мәселе бұл жерде не? Тәуекел, тәуекел ол Аллахқа сенім. Ары қарай сен бүкіл өміріңді, бүкіл өзіңді, ісіңді, жұмысыңды, барлық нәрсені Аллахқа тапсыру және нәтижені тек қана одан күту. Бұл жерде адамдардың жіберетін қателіктері қандай? Аллах қаласа болады, Аллахтың қалауымен барлығы болады деген нәрсені жаңа айттым. Ол дұрыс ұғым, дұрыс болу керек ұғым, бірақ адамдардың жіберетін тағы бір қателігі. Істердің барлығын жасайсың, бірақ менмендікке салынбайсың деген нәрсені айттым мен жаңа. Барлығын оған тапсыру керек деген нәрсені айттым. Бірақ тәуекелдің ұғымында мынандай тағы бір нәрсе бар. Ештеңе жасамайды, кейбір адамдар. Просто ешқандай себебін жасамайды. Жаңа мен айтқаным, бүкіл себебін жасайды, бірақ Аллаға тапсыру дегенді білмейді, Алласын танымайды. Мен жасап жатқаннан кейін ғана менде бәрібір бар деген сияқты тәкаппарлық адамдарды айттым мен жаңа. Екінші, қазір мен айтып жатқаным, адамдардың типі бар. Өте көп ондай адамдар. Мен жалпы көргенім, ол адамдар ойлайды, барлығы Алланың қалауымен болады ғой бәрібір дейді, бірақ тал-тайып аяғын аспанға көтеріп алып диванда жатады. Ештеңе жасамайды, ешқандай себебін де жасамайды, ешқандай әрекет жасамайды. Бәрі Алла береді ғой, тағдырымызға жазылған несібемізді көрерміз дейді, ешқандай еңбек етпейді. Ондай адамдар бар өмірде. Оның одан кейін мынандай тағы бір типтегі адамдар бар. Олар әрекеттін жасауы мүмкін, кішкентай ғана әрекетті, бірақ оны толығымен жасамайды. Яғни қолдан келген кішкене жасап қояды, бірақ толыққанды жаңағыдай тері аққанша, кәдімгі шаршағанша, талғанша оны жасамайды. Поверхностно жасайды, үстіртін еңбек етеді. Сөйтеді да Аллаға тапсыра салады. Аллах береді, дегенмен де тәуекелдің нақты формуласы қандай дейтін болсақ, ол мына нәрсе. Істі, әрекетті сен Аллах бұйыртқан үшін жасау керексің, сен міндеттісің. Әрекетті жасау керексің. Қандай әрекет болсын? Сенің жұмысыңдағы әрекет, сенің бизнес ашқың келеді, оған әрекет керек. Ол қандай әрекет болуы мүмкін? Бизнес ашайын деп жатсың. Мысалы да, топыр-топыр, апыр-топыр барлығын аштың, жасадың, болды Аллаға тапсырдым деген әңгіме емес бұл жерде. Бұл жерде сенің әрекетіңнің ішіне не кіреді? Сен мына Аллах берген ақыл, Аллах ақыл берді, ойланатын ақыл берді. Барлығын жан-жақтан саралайтын, таразыға салатын, жан-жақтан ізденетін, оқитын барлық амалдарды бізге берді. Барлық мүмкіндікті беріп қойды. Көзіңді ашатын. Сен алдыңда ешқандай да бір аналитика жасамай, ешқандай да бір еш жерді зерттемей, нарықты зерттемей, алдыңда бір өтпейтін жерден бизнес аштыңда тәуекел дедің мысалы да. Ол сенің, егер де ол жұмыс жүрмей жататын болса, ол сенің ақымақтығың болды да. А сен оны Аллаға тапсырдың ғой, Аллаға тәуекел еттім ғой, неге болмай қалды деп сен Аллаға ренжуге ешқандай қақың болмай қалады. Бұл жерде біз әрбір адам, бұл жерде мен де, сіз де, бүкіл адам әрекет ету керек ол нәрсе, яғни сен әрекетінің ішінде бүкіл іс қамтылу керек. Сен есептейсің,
сен ізденесің, қандай жер алуың керек, оның арендасы қанша, сен минусқа кіресің ба, қай кезде сен плюсқа доходқа шығасың, сен қай жерден ашқаның тиімді болады, адамдардың өтімді жері қандай, адамдардың жаңағыдай спрос дейді ғой, олардың қажеттіліктері қандай, мұқтаждықтары қандай, сен қандай адамның мұқтаждығын жабасың деген сияқты өте көп бұл жерде факторлар бар. Сенің бір ісіңнің жүру үшін, бұл жай ғана бизнесті алып отырған кезде кішкентай ғана сияқты өзіңнің қай істе тәуекел етуің керек, сол жерде өзіңе сұрақ қойшы. Мен пенде ретінде, өзімнің қолымнан келетін бүкіл амалды шаршап, терім аққанша, көз майым талғанша, кәдімгідей болады, шаршап тұрып мен соны жасай алдым ба деген сұрақ. Соған өзіңе қойда. Сол жасадың ба сол істі? Болды, осыдан артық Аллахым, мен осыдан артық жасай алмаймын. Мен қолымнан келген бәрін жасадым, енді ары қарай сен реттеп бере қойшы маған, Аллахым сен маған берекесін берші деп айтатындай сен хәлдесің ба, сен сондай дәрежедесің ба? Егер ондай дәрежеде болсаңыз, сізді құттықтаймын. Сіз өте дұрыс жолдасыз. Ал сондай бір адамдар болады, жұрттағы жетістікті көреді, барлығын көре алмай кететін де адамдар болады. Шете тұра, неге менде болмайды ол нәрсе, неге менде жоқ, неге менде қолымнан қолға алған ісімнің барлығы жүрмейді деген сияқты қайтадан бейсаналы түрде Аллахқа претензия кетеді. Ондай халде болмаңыздар. Егер ондай сөздер айтқан болсаңыз, өтініш сіздерден өтініп сұраймын, истиғфар етіңіз, тәубе етіңіз, ол жайында сабақ бар. ютубта дайын тұр. Истиғфар деген видеоны қараңыздар. Аллахтан кешірім сұраңыздар. Енді бүкіл амалды жасадық. Бүкіл амалды жасадық. Бұл тұрғыда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям не дейді? Дінімізде егерде бүкіл нәрсе Аллахтың қолында, бүкіл нәрсе Аллахтың қолында, бірақ біз себебін жасау керекпіз да. Біз себебі жасағаны үшін Аллах бермейді, жоқ, Аллах бергісі келген үшін береді. Түсінесіз ба? Бұл жерде түсіну, бұл жерде өте көп нюанстар, сондай бір ми қабылдамайтын нәрселер болуы мүмкін да, бірақ ол бастапқыда сондай. Кейін бірте-бірте Аллахқа деген тәухид болған кезде, Аллахты таныған сайын, Аллах туралы білген сайын, оның жолында ізденген сайын, сіз ол нәрсені толыққанды сезіне бастайсыз. Тәуекел деген не арасында? Соны сезіне бастайсыз да. Сол үшін барлығы Аллахтың қолында. Бірақ біз амалдарды жасаймыз, бірақ салдарын себепке байламаймыз. Яғни сенің нәтижең болатын нәтиже сен әрекет жасағаның үшін емес, Аллах солай қалағаны үшін деп қабылдау керек. Қай жерде біз Аллаға еш нәрсе айта алмаймыз, біз қалай осы тәуекелді түсінуіміз керек? Қараңызшы, сіз бүкіл амалды жасадыңыз. Жаңағыдай сенен талап етілетін, адами факторларға талап етілетін бүкіл нәрсені жасадың. Екінші, сен Аллахқа тапсырдың. Аллахым дейсің, осы ісінді саған тапсырамын. Сен білушісің, сен маған жаңағыдай берекесін бер, сен ризығымды арттыр, сен жолымды ашшы, көрсетші маған дейсің. Сосын нәтижесі болады. Нәтижесі, егер де қараңыз, осы тұрғыда болып жататын болса, нәтижесі тәуекел еткен адамға Аллах тағала өте керемет нәтиже береді расында. Егер нәтиже сіз ойлағандай күшті болып жатса, бұл ғажап. Бірақ өмірде барлығы әрқашанда нәтижесі керемет болып жатпайды. Бұл ситуацияда не істеу керек? Нәтиже сіз ойлағандай болмай жататын болса, онда осы жерде Аллахтың нәтижесін қабылдау деген нәрсе болады. Аллахтың қалауы осы. Сен бүкіл амалды жасадың, сен бәрін көрдің енді ше. Сөйтіп Аллахқа шынымен де сенімменен тапсырдың. Аллах барлығын өзі реттеуші, барлығын көріп тұр, менің қалай еңбек еткенімді көрді, барлығы енді ары қарай оның қолында. Ол нәтижені өзі береді. Бермесе де ол өзі қалады. Яғни болып жатса, бір ісің қалағаның болып жатса, бір қайыр, болмай жатса, мың қайыр деген сөз бар. Мәулана Румидің сондай бір керемет сөзі бар да енді. Бір қалағаның болып жатса, бір қайыр, қалағаның болмай жатса, мың қайыр дейді. Яғни сен білмейсің да, ол болмай қалған ісіңнің артында қандай қайыр бар. Болмай қалды деп тастауға болмайды. Сен оны ары қарай жалғастыр, көр, Аллахтан сұра, соңына дейін жеткіз. Жасағың келіп тұрма, жүрегіңде бар ма, ол нәрсе жаса. Демек, сенің қолыңнан ол расында келеді. Барлығы бір реттен бола салады деп кім айтты? Адамда өмірінде сәтсіздіктер де болады, барлығы болады. Бірақ біздің егерде шынайы тәуекелді біз сезінетін болсақ, біз бір попыткадан тоқтай салмаймыз.
біз Аллаға сенеміз ғой, Аллахтың беретінін сен сеніп тұрсың, сен сол үшін тәуекел етіп тұрсың, онда сен соңына дейін апар ол істі. Сен тастап қойма жарты жолдан, сенің Аллахың бар ғой, сенің еңбегіңді көріп тұрған деген сияқты. Осы бір мәселе бар, яғни нәтиже болмай жататын болса, керісінше дінді ысырып, Аллаға тәуекел ету дегенден көңіл қалып, олай ары қарай жаңағыдай жаралы жүрекпен кетуге болмайды. Жоқ, сен сендің ба Раббыңа, онда соңына дейін бар. Ал Раббымызға біз неге сенбейміз, неге бізге тәуекел аз, неге жақсы ойды ойламаймыз біз, неге біз өмірімізде осындай бір негативке толы біздің өміріміз, білесіздер ме? Жалғыз жауап бар да, неге адамның жалпы жақсылыққа сенімі жоқ та? Өйткені біздер Аллахты танымаймыз. Аллахты таныған сайын оған деген махаббат ашылады. Сен өмірдің заңдылықтарын түсініп бастайсың. Неге мынау мынандай, неге бұл бұндай деген сияқты жайлап болса да Аллах сенің көкірек көзіңді ашады, және бұрын байқамаған нәрселерді сен байқай бастайсың. Өйткені Раббы ол сондай. Мынандай мәселелер болады. Адам баласы өте көп тревожность халінде, яғни мазасыздық, уайым, қайғы деген сияқты халдерде болады. Адам болғаннан кейін оның барлығын сезінеміз. Бірақ тәуекелі бар адамда ол нәрсе азырақ болады. Яғни тәуекел еткен кезде біздің жүрегіміз тыныш болады. Біздің ісімізді Аллах Тағала өзі, ойлаңызшы, сен істейсің, бірақ сен нәтижені былай болса ғой, бүйтсе ғой деген нәрсе, бүкіл уайым, яғни шайтаннан келетін артық уайым, жаман бір уәсуәс салады ғой түрлі бір нәрселерді, соның барлығын ада боласың да, сен Раббыңа ғана сенесің. Аллахым, мен қарашы, жасап қойдым, қолымнан келген жасадым, енді өзіңе тапсырдым. Өзің маған ең керемет нәтижені берші. Сен білесің ғой, мен қандай халде бақытты болатынымды. Аллахым, расында мен ештеңені білмеймін да. Мен қандай халде бақытты болатынымды білмеймін. Мен қандай халде маған жақсы болатын мен білмеймін расында. Хайырын сұрай бермеңіздер. Жоқ, Аллахым, мен бақытты болатын халде осы нәтижесін жеңіл, көркем түрде, ең керемет түрде маған нәсіп етші деп сұрау керек. Өйткені әрдайым айтатында, хайырды тілеген кезде сіздің халіңізге ол хайыры жақпай қалуы мүмкін. Хайыр ол басқа формада келіп қалуы мүмкін. Сол үшін Аллахым, мен бақытты болатын халді мен білмеймін, маған соны нәсіп етші деп қойып ісіңді оған тапсырасың. Ол нағыз жеңілдік. Ол нағыз оған деген сенім. Аллах сенің осы өмірге келмей тұрып та сені бақылауында ұстап тұрған жаратушы. Ол 18.000 ғаламның Раббысы, сен ойлайсың ба, сен титтей бір жұмысыңды ары қарай бақылауда ұстамайды деп. Біз қалай соны ойлаймыз да, бір титтей бір құмырсқадан да кішкентай бір жұмысымызды Аллах Тағала бір тасадан тыс қалдырды деп қалай біз ойлаймыз деймін да. Осы бір қаншама 18.000 ғалам, ол ғаламдардағы жаратылыс, ол өсімдігі бар, жәндігі бар, адамдардың өзі миллиард, ол миллиард адамдардың тағдыры бар, тағдырдағы қаншама мәселелер бар. Аллах Тағала ешқашан ол ұйықтамайды. Аллах ол бір сәтке де бізді тасадан тыс қалдырмайды. Ешқашан сойте тұра, соны біле тұра біз қалай бір кішкентай ісімізді уайымға салынып оған тапсыра алмаймыз деймін да. Бұл нағыз Аллах туралы білімнің жоқтығының сипаты. Бұл нағыз соның ғана көрінісі, егер біздің жүрегімізде әрдайым тревога, ертеңгі күніңе тревога болатын болса да. Осы тұста хадисті оқып бергім келіп тұр сіздерге. Егер сендер Аллаға шынайы тәуекел етсеңдер, ол сендерді құстарды ризықтандырғандай ризықтандырар еді. Олар таңертең аш шығып, кешке тоқ қайтады дейді. Осы бір хадис бар да, яғни бұл не мағына? Қараңыздаршы. Осы бір хадистің астарында өте үлкен мағына жатыр да, расында. Құстарды ризықтандырғандай сендерді ризықтандырар еді. Олар құстар таңертең аш шығады, кешке тоқ қайтады. Яғни бұл жерде тәуекелдің формуласы тұр. Жаңа айтқанымдай, құстар аш шығады дейді да, олар білмейді, олар ойланбайды, мен бүгін қандай тамақ ішемін, мен бүгін қандай жағдай, мені не күтіп тұр жалпы бүгінгі күнде демейді да, олар әрекетін жасайды. Әрекеті ол не бұл жерде? Олар ұшып тұр да, құстар ұшып кетеді. Яғни бұл жерде біздің әрекет, адам ретінде біздің әрекетіміз қандай? Біз ештеңені жаңағыдай нәтижесі қалай болады екен деп ойлай бермей, сен әрекет болатын жағын жасашы, сен әрекетін жаса. Құстарды ризықтандырғандай сендерді ризықтандырар еді дегені, сендерде сенім болатын болса, Аллах беріп тұр ғой дейді да. Аллах онсыз да беріп жатыр ғой саған дейді да. Біз соны әрекетін жасаймыз да, бірақ не болады екен,
Аллах маған бере ма бермей ма деп нәтижені ойлаймыз да, бірақ сенің қолыңда емес та ол нәтиже. Сен 1040 жұмыс жаса, бірақ нәтиже қайтсең де сенің қолыңда емес. Сен жұмысты жасамасаң да, сен жұмысты жасасаң да, нәтиже сенен емес. Менің үшін жалпы өзімнің тәжірибемде болғандай, маған бастапқыда қанша 5-6 жыл бұрын осы бір нәрсені қабылдау өте ауыр болды. Мен нәпсіме ауыр болды, мен эгома ауыр болды. Яғни барлығы Аллахтан дегенді мен түсініп жүрсем де, жаңағыдай өмірде бүкіл нәрсе Аллахтан дегенді маған қабылдау қиын болды да, яғни қалай мен жұмыс жасап жатырмын ғой деген нәрсе менде болды. Мен логикама бастапқыда сыйған жоқ. Кейін жылдар өте мен түсіне бастадым, көп нәрсені түсіне бастадым. Мен іштегі мен деген нәрсені жойдым. Мен не істесем де Аллах оны маған жасатып жатқандығы үшін менде бар екендігі, және Аллах маған бұйыртқандығы үшін, Аллах мен таңдағандығы үшін, Аллах бүкіл нәрсе оның қолында. Мен қандай да бір нәрсе жасасам да оның қолында. Бүкіл нәтиже тек оның арқасында екендігі мен түсінген кезде менің бойымда жеңілдік, менің жүрегімде тыныштық орнай бастады. Және осы нәрсені сіздерде сезінгендеріңізді қалағаным үшін мен сіздерге осы нәрсені айтып отырмын. Аллах тағала сен әрекет ететін болсаң, сенің әрқашанда еңбегіңе нәтиже береді. Оған Құрандағы аят бар. Әр адам өзінің еңбегінің ақысын алады дейді. Әр адам өзінің еңбегінің жемісін көреді. Бұл туралы Құранда да айтылған. Демек, сен еңбек етесің, бірақ уайым, қайғы деген тревоганы ұмытасың. Мәселен, мен бір мысал келтірейін. Мысалы, мен бір кездесу ұйымдастырамын делік, немесе бір іс-шара, рухани кеш. Сөйтем да, мен өзім басымда болған нәрседе, мен деген дайындықты бастаймын, дайындықты жасаймын, көп деген ол жақта дайындықта барысында өте көп жұмыстар бар, оның барлығын жасайсың, бірақ түнде ұйықтай алмайсың да. Не болады екен, қалай болады екен, былай болса қалай, былай болса олай деген сияқты адамда бітпейтін ойлар, тревога, қорқыныш. Адам болғаннан кейін қорқыныш болады, ол да нормально, бірақ егерде жүректе мына Аллахқа деген сенім деген нәрсені біз кәдімгідей орнықтырып тастайтын болсақ, жүрегімізге бекітіп тастайтын болсақ, бізде ол уайым дәрежесі азаяды. Сосын сенің жүрегің тыныштыққа тап болады. Неге өткен сенде Аллах бар, ол барлығын шешеді деген сенім тұр. Ал ол сенім жоқ болса, сенде ешқандай да жүрегінде тыныштық болмайды. Және біз тәуекелдің рахатын, ләззатын онша сезіне алмаймыз. Бұл жерде біздің өзіміздің бойымыздағы жауапкершілік, яғни адамдық жауапкершілікті ысырып тастамаймыз. Сонымен қатар Құдайға сену, яғни сенім деген нәрсе, жауапкершілік пен сенім деген нәрсені ажырату керек. Осыны ажыратпаған адамдар шынайы тәуекелге бел буа алмайды. Пайғамбар саллаллаху хадисте не деді? Бір кісі айтты, түйені байлаған жоқ, сөйтіп айтты, мен Аллаға тәуекел етемін деп айтқан. Сонда Пайғамбар саллаллаху не деген? Бірінші түйенің жібін байла, одан кейін ғана тәуекел ет деді. Яғни бұл жерде біз ең бірінші жасауымыз керек нәрсе себебі, әрекеті, одан кейін ғана сол ісіңнің нәтижесін Аллахқа байлау. Көп адамдар Аллахқа тапсырам дейді, бірақ ешқандай себеп жасамауы мүмкін. Бұл қателікті ешқашан жасамаңыздар. Кім Аллаға тәуекел етсе, Алла оған жеткілікті деген аят бар. Осы нәрсені өте қатты жақсы көрем. Бұл нағыз сенімнің деңгейі, нағыз Раббыңа сенім барлық сенің істеріңді жеңілдетеді. Сенің жүрегіңде, яғни біздің бойымыздағы кортизол гормоны бар. Ол гормон біздегі мазасыздықтан, уайымнан, тревогадан туатын нәрсе, яғни оның деңгейі жоғары болатын болса, кортизолдың сенің өміріңнің сапасы өте нашарлап кетеді. Яғни сенде бір бақыттың дәмін онша сезінбейсің. Сенің тұла бойың тек қана бір напряжение, яғни бір қысымда өмір сүріп жүресің, өйткені сенде қорқыныш бойыңда. Ал егерде табиғи жолмен бұл кортизолды басу, яғни мазасыздық халінен шығу деген барлығы, медицина, бүкіл жалпы дініміз бар ғой, негізі барлық өмірдің сфераларына көмектеседі. Егерде сен рухани тұрғыда өсетін болсаң, сен медициналық халің де жақсарады. Яғни оны магнийді 1000 жерден ішіп жүріп, сенің тревогаң азаймауы мүмкін, немесе кортизолыңның дәрежесі жоғары болуы мүмкін. Ал саған керегі бәлкім руханилық еді. Дәл сол сияқты екеуінде бірге қосатын болсаң, магнийді де іш, кортизолыңды түсіреді. Дәл солай сен Аллахқа да құлшылығыңды көбейт, сол кезде сенің бойыңда бір
құлдық халі оянады да. Құлдық хал дегеніміз не? Ол Аллахқа тапсырған адам, оның бойында бір қорқыныш, үрей әрқашанда қалай болады екен, не болады екен деген сияқты бір напряжение жоқ. Ол адам, ол на расслабоне, на рахате өмір сүретін адам ол. Және мен әрқашан осы бір хәлге ұмтылған адамдардың қатарынан болдым. Менің бұрынғы Фаризамен өзімді салыстыратын болсам, мен өте тыпыршыған адаммын. Мен оны түсінемін. Мен сіздер, егер сондай тревожный адамдар болатын болса, мен сіздерді түсінемін. Мен сіздерді ешқашанда бір кінәламаймын. Айтайын ба, керегі не? Руханилық. Аллаға ғана жақындау. Осы нәрсе сізді құтқарады. Әр нәрсеге тыпыршып қалған, әрбір детальді уайымдайтын, ойлайтын, не болады, қалай болады. Сонда бір щепетильный адамның бірі, бақылауда ұстайғанды жақсы көретін, әрбір ісімді контрольда ұстап отырып, барлығын плану жасайтын адамның бірі мен едім. Сол үшін менің кортизолым өте жоғары болатын бұрын, мен бір расслабленный состояниені өте аңсайтын, особенно әйелдік қалыпта, ол қалай болады екен деген сияқты өте көп ізденетін адамның бірі болдым. Нәтиже бірден келмейді. Жігіттер де қыздар да, сіздерге айтатын, нәтиже бірден келмейді. Жігіттерге де қыздар, жалпы бүкіл адам баласына керек нәрсе бұл әрекеттің бүкілін жасау, бірақ сол әрекетті жасап, нәтижесі қалай болады деген бір уайым үшін сен өміріңді құртпау керексің да. Әрекет жасау деген негізі жеңіл ғой. Біз қиындататын нәрсе ол ойлау. Біз оймен бәрін қиындатамыз. Оймен бәрін ойлап шаршаймыз да. Ал ол шаршау негізі сенің әрекет жасағаннан емес. Мысалы, мен қазір жаңағыдай видео түсіріп отырмын, мен бұдан шаршап отырған жоқпын. Бұл әрекеттер кетіп жатыр, мен шаршап отырған жоқпын. Мені шаршататын не? Кейін ойлар, монтаж қалай шығады екен, түсіндіргенім қалай болып жатыр екен, адамдар мені түсіне ме екен деген сияқты ойлар, ол мені шаршатады. Сол үшін жеңіл қарау керек бәріне. Мен сіздерге айтамын, take it easy. Take it easy деймін да, мен өзіме фари. Жеңіл қараш бәріне. Жасаш, жаса, тұрда жаса. Істе. Бола ма Аллах қалауы, болмай ма ол да Аллах қалауы. Сен басты фари, сен деймін да. Сен бүкіл амалды жасадың ба? Сен әрекетпенен еңбек еттің ба? Сен дұға еттің ба ол үшін деймін да мен. Әрекет, дұға обязательно. Дұғаның өзі ол әрекетке жатады. Бірақ мен бөлек айтып жатырмын әдейі. Аллаға сені тапсыру, нәтижені одан деп қабылдау. Бастапқы, егер де Алла туралы аз танитын болсаңыз, сізге ауыр тиюі мүмкін ол нәрсенің барлығы. Сіз қабылдай алмауыңыз мүмкін жылдар бойы. Оның барлығын мен түсінемін. Бірақ оның барлығы уақытша. Сіз ең басты осы жолда, осы өмірлік жолда Раббыңызға қарай қадамдар жасауды ешқашан доғармаңызшы дегім келеді. Себебі Аллах айтады ғой, құлым маған мен жайлы ойласа, мен ол жайлы ойлаймын дейді да. Ол маған бір қадам жасаса, мен оған 10 қадам жасаймын дейді. Ол маған қарай жүрсе, мен оған қарай жүгірем дейді. Аллах айтады да. Ойлаңызшы. Жылағым келіп кетеді осылай ойласам. Қалай деймін да, сен бір адамға бір кішкене ғана бір шаг жасайтын болсаң, сен ол саған бір 10 шаг жасамайды ғой, сенің бір шаг жасағаның үшін. Сен бір қадам жасағаның үшін қандай адамды көрдің, саған қарай одан сайын жүгіретін. Ол тек қана анаң болуы мүмкін, ол ең жақын адам болуы мүмкін. Бірақ Аллахтың махаббаты бізге деген, ол ананың балаға деген махаббатынан да миллион есе, миллиард есе. Сонда бұл махаббатты сезініп көріңізші деймін да. Сіз ол туралы ойласаңыз, ол сіз жайлы ойлайды. Сіз оған бір қадам жасасаңыз, ол сізге 10 қадам жасайды. Сіз оған қарай жүрсеңіз, Раббыңыз сізге қарай жүгіреді. Сол айтатыным, достар, қыздар, егер де сіздерге осындай руханилық қызық болатын болса, мен өзімнің жүрегімнен шыққан әңгімелерді, инсайттарды, бұды, яғни близкие друзья деген инстаграмда сондай проект жасадым, фалях кілті деп аталады. Ол күнде бола бермейді, бірақ жақын уақытта мен жасағым келіп отыр. Ол жаққа қатысқан жандардың өмірлері расында өзгерді. Аллахтың ғана қалауымен, барлығы Аллахтан. Сол үшін де егер сіздерге жалпы сондай сезім келсе, мен білгім келеді, мен үйренгім келеді деген сезім келетін болса, жай ғана шақырам. Мен ешкімге мәжбүрлемеймін, жай ғана ой саламын. Егер Аллах сізге солған қатыс деген ой келетін болса, онда сіздерді күтем. Тек қана қыздар емес, ер адамдар да қатысады екен. Фалях кілті менің жобамда сіздерді күтемін. Осы роликпен міндетті түрде жақындарыңызбен бөлісіңіздер, егер сіздерге пайдалы болса, егер сіздерге ұнатса, жүректеріңізден орын алса, жалпы бір ғана ой салатын болса да, мен оған қуаныштымын, менің мақсатым орындалды деген нәрсе. Баршаңызды келесі роликке дейін күтемін. Менің парақшама міндетті түрде жазылыңыздар, лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар. Бұл каналдың дамуына ары қарай көмектеседі.
Фаризамен бірге дамиық, оқиық, бәріміз бірге рухани өсейік.